Сәлеметсіздер ме? Мен 21 ғасырдың жаңа білімді, жаңашылдықты меңгерген, болашақ ұрпақ тәрбиелейтін ағылшын тілі маманы, тәжірибелі ұстаз Нұрғапа Айтолқын Нұрғапақызы. Қазіргі заман бізді бізден жаңашылдықты, ізденісті, үнемі өсуді талап етеді. Сол себепті заман талабына сай болу үшін білім қажет. Дәл қазір мен тоқтамай өсу үстіндемін. Яғни білім беру саласында оқушыларды функционалды сауатты етіп тәрбиелеуде аянбай еңбек етудемін. Оқушыларға білім беруде әртүрлі әдіс-тәсілдердің қыр-сырын меңгеріп жатырмын. Сонымен қатар өзім де өзгеріс үстіндемін. Көзқарасымды, әдеттерімді, құндылықтарымды жаңа заманауи бәсекеге қабілетті ұстаз болуға еңбектенудемін. Уақытымның жартысы білімге және сол білімді қолдануға жұмсаймын.